Төтінші жағдай жарияланған аймақта ахуал қандай арнамыздың тілшісі оңғар Апыспайлы дәл қазір бізбен бірге оқиға орнынан байланысқа шығып ақпарат беруге әзір эфирге қосайық оңғар тікелей эфирдесіз иә бексұлтан бұл жерде ауданда тұрмыз жағдай өте қиын нағыз өрт осы ауданның көлемінде алыстанның өзі көрініп тұрады үлкен түтін бұлттар сияқты көрінеді бірнеше рет ол өрттің ошақтарына да жұмыс бабымен кө... жақындап көрдік тіпті орманға 100 метр жақындаған кездің өзінде ыстық леп соғып тұрады бұл өрт өртті сөндірудің өте қиын екенін көрсетеді оның үстіне міне екпінді жел кеше кешке дейін соқты кеше кешке сәл бәсеңдеген сияқты жаңбыр да бірнеше күннен жаумай қойды мына өрт сөндірушілердің жұмысы өте қиын болып жатыр оның үстіне жергілікті тұрғындар да қатты алаңдаулы білесіздер мына он адамның қаза болуына байланысты барлығы уайымдап алаңдап қалған өздерінің өмірлері үшін үйлері үшін қатты уайымдап жүр енді жағдай әзірге өте қиын болып тұр бұл жақта еміз енді кешегі ақпараттарға сәйкес үш ауылдың маңына яғни Талица, жирновка каштак ауылдарына өрттің бару қапы қандай деңгейде екен өзіңіз айта кетсеңіз иә Талица ауылындағы өрт ошағы екі жерден екі жағынан талицаға жақындағаны белгілі және жирновка каштаг ауылдарынан да алыс емес жерде өрттің ошақтары бар Ө, біз төтенше жағдайлар қызметкерлерімен бас штабтың мамандарынан да ол ә, мәселені сұрап көрдік Ө, өрт шынымен де жақын орналасқан дегенмен ауылға өткізбейміз бақылауға алдық деп жауап берді соның өзінде өрт ошағы тым жақын болғандықтан жел бағытын өзгерткен жағдайда оттан шыққан қою түтін ауылға кіруі мүмкін ол ә, адамның денсаулығына өте зиянды ә, үй жануарларына зиянды дейді сондықтан да бұл ә, ауылдың тұрғындарына кез келген уақытта эвакуацияға дайын болдыңыздар деген мәлімет берді Ө, және тағы да кеше бір үшінші ауылдың төртінші ауылдың жанынан да өрт шыққан еді оны ө, жайылмай тұрып ө, қызметкерлер жыл, тез арада сөндіріп үлгерді иә ауа температурасының көтерілуі мен екпінді желдің күшеуіне байланысты ары қарай да тұтану қаупі бар екені мәлім енді ө, кешеден бері әлеуметтік желі болсын ө, біздің ұлттық арнада болсын ө, осы еріктілердің жұмысы Ә, көрінді яғни күн демей түн демей ұйқысыз жұмыс істеп жатқан еріктілер жайында өзіңіз айта кетсеңіз иә бұл еріктілердің жұмысы енді өте ерекше атап өту керек себебі ә, республиканың әр түпкірінен алдымен айтып өту керек әр түпкірінен көмек келіп жатыр азық түлік киім кешек ә, төсек орынның барлығы әр жерден келіп жатыр ол ә, арнайы көліктермен қажетті жерлерге жеткізіліп жатыр оның үстіне осы маңайдағы ауыл тұрғындарын әсіресе әйел адамдарын айтып өтуіміз керек өз келіп сол келген азық түлікті дайындап ә, пісіріп ә, тамақ дайындап жатыр ол тамақты ә, осы жақтан эвакуацияланған адамдарға және де өртпен күресіп жатқан батыр азаматтарға жылдам арада жеткізіп олардың жұмыстан үзбей ары қарай өрт сөндіру жұмыстарына араласу үшін үлкен жұмыс жасалып жатыр мысалы кеше кешкі ақпарат бойынша бір тәуліктің өзінде осы ауданға бір жарым тонна су жарты тоннаға жуық қой еті құс еті түрлі көкөністер киім кешек өте көп зат келді бұл біздің еліміздің осындай қиын қыстау уақытта бір біріне қолдау көрсетуге дайын екендіктерін тағы бір көрсетеді біз осы мәселені біліп өзіміз шын мәнінде қуанып қалдық иә енді өрттің қашан ауыздықталары жайында болжам бар ма шамамен мамандар не айтып жатыр ә, бұны да біз ә, жаңа ә, бұған дейін ә, бас штабтың сұрап көрдік нақты болжам әзірге айтылып жатқан жоқ себебі өрттің екінші күні сөндірілген ошақтар үшінші күні желге байланысты қайта тұтанып жатыр әуелде айтылған еді өрттің аумағы алпыс мың гектарды алып жатыр деп екінші күні таңертең қырық үш мыңға қысқарттық дегенде ақпарат шықты алайда сол өшірілген Ө, ошақтар қайта тұтанып желмен мына күннің суына байланысты қайта тұтанғандықтан ол аумақ қысқармады осындай жағдай ары қарай жалғаса беретін болса біз нақты қашан өшіреміз болжамда айта алмаймыз дегенмен бар күшіміз салып жұмыс істейміз деп жатыр сондықтан әзірге қашан өеті өсетінін айту мүмкін болмай тұр иә yeah, рахмет бізбен бірге тікелей эфирде болған ә, дәл қазір оқиға орында жүрген ә, тілшіміз әріптесіміз оңғар алпысбайұлы рахмет алғыс білдіреміз енді әр өрт сөндіріп жүрген мамандарға біз тек қана күш қуат тілейміз рахмет